Армардақ Талюмет, эфирде бизнес бағдар хабары. Қазіргі таңда жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамту мақсатында 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жобасы жүзеге асырылуда. Осы орайда жаңа бизнес идеяларға қайтарымсыз грант беру шарттарына өзгерістер енгізілді. Гранттар бастапқы бизнесті іске асыруды жоспарлайтын ұлттық жобаның қатысушыларына өтеусіз және қайтарымсыз негізде 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде беріледі. Жаңа бизнес идеяларды іске асыруға қайтарымсыз грант 29 жасқа дейінгі жастармен қатар әлеуметтік көмек алушы көп балалы отбасы мүшелері, мүгедек жандар және қандастарға беріледі. Мемлекеттік грант жөнінде толық ақпарат беру үшін мамандар отбасы орталығында тұрғындармен кездесті. Бұндай кездесулер отақта бірінші рет болып жатқан жоқ. Осы орталық ашылғалы 10 кеңес алушымыз осы грантқа ие болып өз кәсіптерін ашып отыр. Енді бүгінгі біздің жаңа Инстаграмда хабарлама беру арқылы көптеген кеңес алушылар келіп отыр. Қазіргі таңда 50-ден астам кеңес алушыларымыз осы кездесуге қатысып отыр. Бұл жаңа кеңес алушылар біздер өздерінің сұранысы бойынша келіп отқан кеңес алушылар бір жерден барлығын ұйымдастырып отырық. Себебі көптеген сұрақтар келеді. Мына үйде отырған аналарымыз бос уақыттарын тиімді пайдалану барысында осындай гранттар алу жөнінде келіп кеңес алып кетеді. Орталықта облыстық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасының және облыстық кәсіпкерлер палатасының даму кәсіпкерлікті қолдау қорының өкілдері қатысты. Мамандар қайтарымсыз мемлекеттік және инновациялық гранттар жөнінде сұрақтарға жауап берді. Бүгін мына отбасы орталығының ұйымдастыруымен қазір таңда мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіру бағытында кездесу ұйымдастырып отыр. Кездесудің негізгі бағыты көпбалалы отбасылар, аз қамтылған отбасылар, жұмысқа жарамды еңбекке қабілетті мүгедектер соларды қазір таңда мемлекеттік бағдарламалар қамту болып табылады. Бүгінгі таңда жұмыспен қамту орталығы жанынан қайтарымсыз негізде гранттар берілу жоспарланып отыр. Жоспар бойынша Орал қаласына биылғы жылда 151 адамды қайтарымсыз грантпен қамту жоспарланған. Оның ішінде биылғы грант беру кезінде қағида бекітіліп өзгерістер енгізіліп отыр. Сол өзгеріске орай грантқа биылғы жылдан бастап жұмыссыздар, соның ішінде осал топтар қатысатын болады. Гранттың биылғы сомасы 400 айлық есептік көрсеткіш көлемінде болады. Ол айтқанда 1 225 000 теңге қаражат болуы керек. Гранттар өзінің ісін ашу үшін беріледі. Грант қаражатына негізгі мақсаты бизнеске қажетті өзіне құрал жабдықтарды сатып алу бағытында беріледі. Гранттар алу үшін біздің Орал қалалық жұмыспен қамту орталығына келіп жолығуға болады. Мекенжайымыз Құрманғазы 73А 6-шы кабинетке келсеңіздер сол жерде толық информация алуға болады. Енді бұл жерде бір айта кететін жайт, грант алу үшін ең алдымен атамекен кәсіпкерлік палатасы жанынан бастау бизнес курсынан өту керек болады. Курстан өткеннен кейін сертификатты аяқтап, оқуды аяқтаған жөнінде сертификат алғаннан кейін қайтадан жұмыспен қамту орталығына келіп грант алу үшін өзінің өтінішін қалдырып кезекке тұрады. Гранттар қаражаты еңбек құралдарын, технологиялық жабдықтарды, жануарларды, малды, құстарды және көшеттер мен бұталарды, тұқымдарды, өсімдіктерді алуға беріледі. Сонымен қатар тұтынушылық мақсатта емес, жаңа бизнес болуы шарт. Бүгін біздер мемлекеттік органдар, сонымен қатар даму акционерлік қоғамы, атамекен ұлттық палатасының, кәсіпкерлер палатасының өкілдері бәріміз келіп, отбасы орталығына келіп, қазіргі таңда жүзеге асып жатырған мемлекеттік бағдарламалар туралы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жалпы қазіргі кеңес өте белсенді өтуде, көптеген сұрақтар қойылып жатыр. Сонымен қатар мемлекет тарапынан әлеуметтік осал топ азаматтарына қандай көмектер бар екен, қандай бағдарламалар бар екен, соның бәрі бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Ағымдағы жылға мемлекеттік гранттар бойынша қатысуға 94 миллион теңге бөлінген болатын. Бұл бағдарлама бойынша конкурс осы ағымдағы жылдың наурыз айының соңына жоспарланған. Бұл бағдарлама қатысу электрондық портал арқылы жүргізіледі, қолдау кезекті арқылы. Осы жаңа сол кеңесте қандай құжаттар керек екен, қандай
жобаларды, үш ақат жобалардың соның бәрін түсіндіріп өткіздік. Ол спонша 94 миллион теңге биылғы жылға бөлінген болатын. Кәсіпкер Аида Жексенова 2011 жылы мемлекеттен қайтарымсыз грант алып, өз кәсібін ашқан. Сұлулық салонының иесі биылда мемлекеттің қолдауымен кәсібін өрістетуді көздеп отыр. Әлі де жоспарларымыз бар. Сіңілім екеуміз бірге бизнес бастап, сестренкам тоже қасымда жұмыс жасап жатыр, Айнагүл Жексенова. Осы отбасы орталығының қыздарына көмек жүгініп, олар бізге кеңестерін беріп, осы қыздар арқылы, отбасы орталығының мамандары арқылы біздер солардың көмектерімен грант ұтып, оқып, сертификат алып, грант алдық. Қазіргі таңда салонымызда он шақты маман жұмыс жасайды әртүрлі салада, соны әлі ары қарай дамытқымыз келеді. Кәсіп ашқысы келген сырымдықтарды мемлекеттен берілетін қолдау туралы толық ақпарат алды. Менің кәсібім атты семинар кеңесте аудандық жұмыспен қамту бөлімінің кәсіпкерлер палатасының және ресурстық орталықтың мамандары кәсіп ашуға бағыт-бағдар беру үшін жастармен кеңесті. Аудандық ресурстық орталық мамандары еңбекпен қамтылмаған жастармен жүздесіп, кәсіп ашудың қырсырымен бөлісті. Мамандар 12 округқа түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, кәсіп ашқысы келетін жандарды аудан орталығында өтетін семинарға шақырды. Сырым аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың мамандары, яғни мекенжайлық кеңес бағыты бойынша 12 ауылды округті аралап, оның ішінде жұмысшы жастармен тілдесіп, жұмысшы жастардың ішінде, яғни кәсіп ашуға ниетті жастарды аудан орталығына жиып, менің кәсібім атты семинар өткіздік. Оның ішінде ауданымыздың білікті мамандары, яғни жұмыспен қамтудың, жұмыспен қамту орталығының мамандары және ауыл шаруашылық бөлімінің атамекен палатасы, яғни кәсіпкерлік сол кісілерін келіп жастарымызға үлкен бір бағыт-бағдар берді. Оның ішінде бизнес бастауы бар, микрокредит беруі бар. Яғни кәсіптік оқыту бар, түрлі мемлекеттік бағдарламаларда толығымен түсіндіріп, жастарымыз кәсіп ашуға ниетті болып, жақсы көңіл күйде қайтты. Қазіргі таңда Сырым ауданында 87 жас жұмыссыз ретінде тіркелген, аталмыш семинарға келген жастардың да қарасы көп болды. Бұл аудан жастарының кәсіп ашуға деген қызығушылығының жоғары екендігін аңғартады. Бүгін Сырым жастары орталығында ауданның жастарымен мен кәсібім атты жиын өткізілді. Жиын барысында мемлекет бағдарлама аясына берілетін несиелер жөнінде, қайтарымсыз қаражаттар жөнінде және де бастау бизнес жобасы аясында оқу жөнінде кеңінен түсініктер берілді. Жастардың атының тарапынан қойылған сұрақтарға кеңінен ауқымды жауаптар берілді. Жастардың тың идеялары, бизнес идеялары айтылды, орта салынды, талқыланды. Біздер әрқашан жастардың ауданның жалпы аудан бойынша кәсіп көліп айналысам деген тұлғалармен әрқашан көмектесіміз дайынбыз. Мемлекет тарапынан берілетін қайтарымсыз грант көлемінің екі есе ұлғайғаны ауыл жастарына үлкен мүмкіндік. Сырымдық жастар ауылда сұлулық салоны, автокөлік жөндеу, кондитер цехы сынды орталықтарының көп болғанын қалайды. Жалпы енді бұл шара өте керемет өтті. Ақпараттар көптеген ақпараттар алдық. Бірақ дегенмен де біздің Сырым ауданы жастарына жалпы жастарға өте бір активность дейді ғой, жаңа белсенділік керек болып тұр. Ары қарай талқылап осындай шаралар өткізсе деп сұраймын, негізі өте керемет. Осындай отырыстар өткізіп, жалпы идеяларды талқылап, алға қарай болашақ жоспарларды қоюға өте келісемін. Елімізде өндіріс құрылыс саласына сұраныс артып келеді. Соған байланысты кәсіптік техникалық білім беру жүйесінде де нарыққа қажетті кадрларды даярлауға бетбұрыс басталды. Сонымен қатар кәсіптік білім алғысы келетін жастарға мемлекет тарапынан қолдау жоғары. Жұмысшы мамандығын насихаттау мақсатында қала мектептерінде кәсіп фест фестивалі өтті. Жалпы қазіргі уақытта біздің елімізде мемлекет басшысының қолдауымен техникалық және кәсіптік білім беру саласына аса көңіл бөлінуде. Соған байланысты
біздер Қазақстан студенттерінің альянсы Батыс Қазақстан облыстық филиалы осы оқушыларға дұрыс кәсіптік бағдар беру мақсатында осы жұмысшы мамандарды насихаттау мақсатында кәсіп фест атты кәсіптік бағдар беру кешін ұйымдастырып отырмыз. Жалпы бүгінгі кешіміз енді бүгін бастауын алып жатыр. Номер 47-ші жалпы орта білім беретін мектебімен алдағы уақытта да біздің өңіріміздің барлық мектептерін қамту ойымызда бар. Себебі бұл қазіргі таңда оқушыларға ең керекті бір бағдар болып табылады. Яғни қазіргі уақытта осы техникалық және кәсіптік білім беру саласын таңдап жаңа колледжерге оқуға түскеннен кейін көп байқайтындығымыз мамандықты дұрыс таңдамағанның кесірінен жұмыссыздықтың орын алуы болып жатыр. Сол проблеманың алдын алу және оларға дұрыс мамандық таңдауға деген мүмкіндік беру және соны қарастыру үшін осындай бір шараны ұйымдастырып жатқан жайымыз бар. Бүгінгі шарамыз жалпы екі секциядан тұрады. Бірінші секциямыз кәсіби түрдегі профилактологтар мен психологтар мен тренингтер жүрсе, екінші секция бойынша әртүрлі жұмысшы мамандықтар бойынша мастер-класстар көрсетіліп, оқушылармен жұмыс жасалатын болады. Жалпы енді биылғы жылдан бастап өздеріңіз естіп жатқан боларсыздар, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 125 мың мемлекеттік тапсырыспен грант бөлініп жатыр 9 сыныптан кейін келетін оқушыларға. Сондықтан осы техникалық және кәсіптік білім беру саласына оқығысы келетін студенттер үшін, оқушылар үшін мүмкіндіктер зор екенін айтқым келеді. Бүгінгі біздің Кәсіп Фест атты фестивалімізге екі бағытта оқытатын колледждер тартып отырмыз. Ол Орал сервис технологиялық колледж, яғни қызмет көрсету саласы бойынша оқытатын болса, екіншісі жоғары инженерлік технологиялық колледж, техникалық бағыттағы үздік колледждердің бірі болып табылады. Кәсіп Фест фестивалі өңірде алғаш рет өткізіліп отыр. Алғашқы іс-шара қаламыздағы нөмірі 47-ші мектептен бастау алды. Негізгі мақсат мамандық таңдау секілді маңызды қадам алдында тұрған шәкірттерге дұрыс бағыт-бағдар беру және мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдаулармен кеңірек таныстыру. Жоғары инженер технология колледжі 4 бағытта оқытады. Яғни бірінші ауыл шаруашылық мамандықтары, оның ішінде ветеринария, жаңағы ет өнімдері, сүт өнімдеріне эксперт жасау деген сияқты мамандықтар. Екінші мамандықтар технологиялық мамандықтар. Ол техникалық мамандықтардың ішінде жаңағы бағдарламашы, электр сымын қамтамасыз ету деген сияқты мамандықтарымыз бар. Үшінші бөлім ол мұнай және газ бөлімі болып табылады. Яғни мұнайды метрологиялау, стандарттау осы мамандықтарды үйрететін болады. Ал төртінші мамандық жаңағы экономика және құқықтық мамандықтар. Онда жаңағы юрист, бухгалтер мамандықтарын оқытып шығады. Осы төрт бағытта оқытатын болады. Бүгінгі фестивальда бізде осы бағдарламашы, ветеринария мамандықтары толықтай түсіндірілген болатын. Яғни машиностроение қалай жүргізіледі, немесе электрмен қамтамасыз ету қалай жүзеге асатын барлығын оқушыларға түбегейлі көрсетіп шыққан болатын. Аталмыш шара төрт бағыт бойынша кәсіптік білім беретін жоғары инженерлік технологиялық колледжде атсалысты. Білім ордасының қызметкерлері оқушыларға бірнеше мамандықтың қыр-сырын ашып, шеберлік сағаттарын өткізді. Менің ойымша бүгінгі өткізіліп жатырған біздің мектебімізде фестиваль қазіргі таңдағы мамандықтарды, әсіресе оқушылардың мамандық таңдауына көптеген мүмкіндік берді. Яғни өзінің көмегін көрсете отырып, қазіргі таңдағы ең маңызды, өзекті мамандықтарды саралап, оларға деген дұрыс көзқарасты қалыптастыруымыз үшін мүмкіндікті ашып отыр. Бүгінгі фестивальдің пайдасы өте зор, себебі өзімнің сыныптастарым арасында 9-ші, әсіресе 9-ші сыныптардың арасында осындай өзекті кәсіптік мамандықтардың болуы және де біздің ел еліміздегі мамандықтарды жетіспейтін мамандардың мамандандырылып шығуына өздерінің мүмкіндігін аша отырып, бүгінгі фестивальде менің ойымша біздің мектеп өте көп мүмкіндігін ала алды. Фестивальге нөмірі 47-ші мектептің 9-ші 11-ші сынып оқушылары қатысты. Олармен кәсіптік бағыт-бағдар беру мамандары және психологтар жан-жақты жұмыстанды. Кәсіп-фест фестивалі алдағы уақытта шаһардағы барлық мектепте өткізілмек. Сондай-ақ ұйымдастырушылар аудан орталықтарына да сапарлап баруды жоспарлап отыр. Бүгінде мемлекет тарапынан қаржылай қолдау көріп, шаруасын дөңгелетіп отырған жас кәсіпкерлер қатары артып келеді. Сонымен қатар кәсіп ашуға ниетті жандар ішінде түсіндірме жұмыстары кең көлемде жүргізіліп жатыр. Бүгінге осы, келесі кездескенше бай, қуатты болыңыздар.